Спорт әлеміндегі жаңалықтармен жалғасақ. Шымкент қаласында бокстан Кеңес одағының батыры Қарағозы Әбдәлиевті еске алуға арналған ірі халықаралық турнир басталды. Жарысқа 6 мемлекеттен 100-ден аса былғары қолғап шебер жиналды. Шаршы алаңда бақ сынасқан спорт саңлақтары жайлы алдағы бейнематериалда толығырақ. Қазақ боксының әлемдік деңгейде дамуына үлес қосқан тарихы тереңде жатқан халықаралық турнирде барлық даңқты боксшыларымыз өз шеберліктерін шыңдады. Осында әлемдік дәрежедегі техникаларын жетілдіріп, күш-жігер жинақтады. Олимпиада ойындары мен әлем чемпионаттарының жеңімпаздары атанды. Василий Жиров, Бекзат Саттарханов, Ермахан Ибраимов, Бақтияр Артаев, Серік Сапиев, Данияр Елеусіновтің олимпиада ойындарында алтын медальді жеңіп алуына септігін тигізді. Геннадий Головкиннің шеберлік мектебі болды. Өзбек боксшыларының шыңдалуына да себепкер болған осы турнир екен. Сайысқа 6 мемлекеттен Қытай, Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғызстан, Ауғанстан және Қазақстаннан 100-ден астам боксшылар қатысты. Турнирдің ашылу рәсімі кезінде халықаралық турнирдің дамуына үлестерін қосқан Зейнеддин Байымбетов, Сейдахмет Қонақбаев, Болат Қырықбаевтарға құрмет көрсетілді. Жалпы бізде 5 мемлекеттен келіп отыр: Қытай, Ауғанстан, Тәжікстан, Өзбекстан, Қырғызстаннан және Қазақстан облысының бәрінен. Биыл білесіздер, 2 жыл өтпей қалды карантинге байланысты. Биыл 41-ші рет өтіп отыр. Құда қаласа жарысымызда 120 боксшы келді. Мықты боксшылардың бәрі қатысып жатыр. Құда қаласа бізде чемпионат Қазақстан соның алдында дайындық. Турнирдің ашылу рәсімі кезінде қалалық дене шынықтыру және спорт басқарма бастығының орынбасары Ермек Дәрменов 6 мемлекеттен келген спортшыларға сәттілік тіледі. Биыл Қытай мен Ауғанстанның былғары қолғап шеберлері бағын сынайды. Жарыстың бас төрешісі жерлесіміз Нұрбек Батыров бастаған төрешілер тартқан жеребе негізінде іріктеу сайыстары бастау алды. Қазірге Қазақстан, Өзбекстан құрамалары көш басында. Алаң иелері де оңайлықпен беріле қоймасы белгілі. 27 қазан күні дәстүрге сай спортшылар Батырдың туған жері Қазығұрт ауданында болып, оның атындағы мектеп алдындағы ескерткішіне гүл шоқтарын қояды. Қалалық бокс клубының басшысы Заңғар Қасқаевтың ұйымдастыруымен өтетін оның отбасындағы құдай асқа қатысып құран бағыштайды. Еліміздің бейбіт өмірі үшін ерлікпен қаза тапқан Қарағозы атамыздың ерлігі жайында еске алу жиыны өтеді. Ернұр Бөбеев, Илья Шолдас, Бауыржан Рүстембек, жаңалықтар.